жастар! Ағай, бұл жолы бағдарламаны мен бастайыншы? Жарайды, бастай ғой. Қайырлы күн мені ең ақылды, ең секунды, ең алғыр, ең білімді достарым, ең... Елінір, сен ең деп тұрғанда бағдарлама аяқталатын түрі бар ғой? Әрине, бұл айбар салын емес пе? Мұнда біз қызықты ойында ойнаймыз, білімді де сынаймыз. Жеңіске жеткен топқа айбар шылтын береміз. Дұрыс айтасың, жеңімпаздарды анықтайтын және марапаттайтын мен Алтынбек, және менің көмекшім Елнұр. Және де біздің сүйкімді алғыр досымыз Айбарыс та бар. Сәлем. Дұрыс айтасың, Елнұр. Елнұр, айтшы, біздің бағдарлама өте керемет бағдарлама ғой, иә? Себебі еліміздің түкпір-түкпірінен білімді балалар осы жерге жиналады, солай ма? Иә. Ендеше, ол балаларды ортаға шақырамыз ба? Иә, шақырайық. Алғашқы топ Орал қаласынан келген Ақниет тобы. Оралдан сәлем, біз Ақниеттіміз, біз сенізге жетеміз. Сәлем! Сәлем! Қалайсың, достар? Жақсы! Көңкелерің қалай? Тамаша! Ойынға дайынсыздар ма? Иә! Ендеше оралдықтарға қарсы ойнайтын Қызылордадан келген Болашақ тобын шақырайық. Біздің топ болашақ, біздің ұран болашақ тобы алға, биіктерге самға, достығымыз барда жүрмесе алда. Сәлем! Достар, қош келіңдер. Көңілдерің қалай? Жақсы! Ойынға дайынсыңдар ма? Иә! Екі топ та белсенді сияқты, солай ма, Елнұр? Иә! Балалар, ойынға дайынсыңдар ма? Иә! Yeah. Ендеше, біз бастаймыз. Алғашқы кезең кім жылдам? Алғашқы кезең кім жылдам деп аталады. Бұл кезеңде экраннан арнайы тапсырмалар беріледі. Балалар топ болып ақылдасып, планшеттен дұрыс жауап беру керек. Ойыншар түсінікті ме, балалар? Иә. Yeah. Сендерге бүгін көліктер туралы сұрақтар болады. Балалар, сендер қандай көліктерді білесіңдер? Машина. Машина. Самолет. Вертолет. Ұшақ. Тікұшақ. Вертолет. Тікұшақ, дұрыс. Тікұшақ. Тікұшақ. Машина. Суда жүзетін көлік не деп аталады? Кеме. Кеме. Аспанда ұшатын көлік не деп аталады? Ұшақ. Ұшақ деп, иә? Жерде жүретін көлік? Көлік. Автокөлік деп аталады, солай ма? Иә. Жарайсыңдар. Ағай достарымыз бәрін біліп тұр екен. Иә. Өте ақылды екен. Дұрыс айтасың, сенімен толықтай келісемін. Ендеше, сұрақтарды қоюды бастаймыз ба? Иә! Yeah. Yeah. Олай болса, экранға назар аударыңдар. Экранда алғашқы сұрақ. Жерде жүретін көлікті көрсет. Көлік, ұшақ, тік ұшақ. Кеме. Кәнеке, дұрыс жауабын баса қойды. Машина. Машина. Бәрекелді. Екі топта көлік деп жауап берген екен. Әрине бұл дұрыс жауап. Біз машина Жарайсыңдар, екі топты дұрыс жауап берді. Келесі, екінші сұрақ. Темір жол көлігін көрсет. Ұшақ, тік ұшақ, кеме, пойыз. Пойыз. Кәнеки? Пойыз. Жыламырақ басайық. Бастық. Бәрекелді. Бұл кезеңде Ақниет тобы дұрыс жауап берген екен. Болашақ тобы мұқият болсын, солай ма, Елнұр? Иә, дәл солай. Жақсы, келесі үшінші сұрақ. Достарым, құят, нақты шешімін қабылдаңдар. Әуе көлігін тап. Пойыз, ұшақ, кеме, көлік. Бәрекелді. Екі топта ұшақ деп жауап берген екен. Әрине бұл дұрыс жауап. Достарымыз сұрақтарға дұрыс жауап беріп жатыр. Жақсы, олай болса, төртінші сұраққа көшейік. Жолаушылар тасымалдайтын көлікті көрсет. Автобус, велосипед, қайық, мотоцикл. Кәнеки, жолаушыларды көптеп жолаушылар тасиды. Автобус бастық. Дұрыс айтасыңдар. Бастық бірінші. Дұрыс айтасыңдар, балалар. Автобус көлігі жолаушыларды көптеп тасиды, солай ма? Иә. Бәрекелді. Сонымен соңғы шешуші сұрақ. Су көлігін тап. Ұшақ, тік ұшақ, велосипед. Кеме. Бастық, біздер кеме бастық, кеме. Біз кеме бастық. Біз де.
Елнұр, байқадың ба? Біздің достарымыз өте белсенді екен. Я, дұрыс айтасыз, ағай. Я, себебі екі топта бесінші сұраққа дұрыс жауап берген екен. Бірінші кезеңді қорытындылайық. Ағай, қай топ жеңіске жетті екен? Қазір бірге анықтаймыз. Достар, бірінші кезең қорытындысы бойынша Ақниет тобы жеңіске жетті және бір ұпайға ие болды. Құттықтаймыз! Ойна да ойла! Бұл кезеңде балаларға 7 түрлі фигура беріледі. Балалар бұл фигураларды қолдана отырып, экранда көрсетілген бейнені құрастыру керек. Ойыншар түсінді ме? Иә. Достар, экранда ненің бейнесін көріп тұрсыңдар? Бір. Бір деген сан, солай ма? Иә. Балалар, сендер санау білесіңдер ме? Иә. Нешеге дейін санау білесіңдер? 10. 10-ға дейін санау білесің бе? Мен 59. 59-ға дейін санау білесің бе? Иә. Сенше, сен нешеге дейін санау білесің? 40. Сен 40-қа дейін санау білесің бе? Қандай білімді балаларсыңдар. Балалар, сендер бұл ойында бірінші болғыларың келе ме? Иә. Ол үшін не істеу керек? Тез істеу керек. Е, тапсырмалар жылдам орындау керек, солай емес пе? Иә. Ендеше сендерге сәттілік тілеймін. Бір, екі, үш, бастаймыз. Кәнекей, жылдам-жылдам алып, қай фигурадан бастайсың? Кәнекей, алғашқы фигураны алып барып қойып жатыр, иә? Жақсы. Уақыт шектеулі екен ұмытпаңдар. Келе ғой, келесі. Кәне, жылдам-жылдам да тайық. Жарайсың. Келе ғой, жылдам-жылдам. Кәне, келесі фигураны апара ғой. Қалай тұрады екен? Экранға қарап ал, мұқият бол. Келе ғой, кәне, жылдам-жылдам, келесі фигураны ала ғой, кел. Кәне, жылдам да тайық. Бәрекелді. Және соңғы фигураны ала ғой, келе ғой. Соңғы екі фигура қалды бізде. Қай фигура қай жерде тұрады екен? Жарайсың досым. Міне, соңғы фигураны қойып жатыр. Бәрекелді. Ағай, ұқсады ма? Иә, менің ойынша тапсырма дұрыс орындалды. Мен де солай ойлаймын. Ақниет тобы тапсырманы сәтті орындады. Келесі кезек болашақ тобында. Ойна да ойла. Ортада болашақ тобы. Ойынға дайынсыңдар ма? Иә. Ойын сендерге ұнап жатыр ма, балалар? Иә. Қараңдар, сендерге 7 түрлі фигура берілген. Бұл фигураларды қолдана отырып, келесі тақтаға экрандағы бейнені құрастыру керек. Түсінді ме? Иә. Экранға қараңдаршы, нені көріп тұрсыңдар? Бір. Бір деген сан, иә? Елнұр, маған айтшы. Бірінші орын алу үшін не істеуіміз керек? Бірінші орын алу үшін тапсырманы мұқият және де тез орындау керек. Түсінді ме, қыздар? Иә. Ойынды бастаймыз ба? Иә. Бір, екі, үш. Кәнекей, бастай ғой, кезекпен кезек бір-бірден. Кәнекей. Бір фигураны алдық, жылдан барып келесі тақтаға құрастырдық. Келе ғой. Ал енді екінші кім келеді? Жақсы. Кәне, қай фигураны аласың? Қайсын аласың? Кәне, жылдан барта ғой. Мұқият бол, шатастырып алма. Бәрекелді. Жақсы. Келе ғой. Келесі фигураны кім алады? Кел. Достар, кезеттік, уақыт шектеулі. Дұрыс қойдың деп ойлайсың ба? Ұмытып қалсаң тақтаға қарай қой. Кәне, тақтаға бір рет қараш. Қалай тұрады? Барлығын орнына қойып жатырсың. Байқадыңдар ма? Біздің қыздар басында кішкене қателесіп кеткен болады. Бірақ дегенмен дұрыстап жатқан сияқты. Соңына дейін
кеттік. Ағай, қараңызшы, бір санға ұқсады ма? Менің ойымша ұқсады. Жарайсың, досым. Бұл кезеңде екі топта тапсырманы дұрыс орындады. Демек, әр топ бір-бір ұпайға ие болды. Құттықтаймыз! Кім тапқыр? Ортада болашақ тобы. Қалайсыңдар, қыздар? Жақсы! Сендер өнер дайындап келдіңдер ма? Иә! Yeah. Бізге қандай өнер дайындап келдіңдер? Тақпақ айтасыңдар ма? Мен тақпағымды айттам. Ал, айта қойш. Мен де айттам. Ал, Ақжан, сен бізге қандай тақпақ айтып бересің? Отан. Ал, айта қойшы. Отаным менің Қазақстан. Қарызбын саған әрқасан. Азаматтық борышты өтеуге мәңгі талпынам. Отаным менің Қазақстан. Атыңнан сенің айналам. Басып саған өтемін. Жасай бер, жаса Қазақстан. Бәрекелді. Бағалым ақтеп үш бақтым. Ең мұншы бақтым қалпым менің. Соған бере ойымына алтын кенің. Ол бол несі, ол бар болса мебәм. Ол болмаман қымайды алтынан алқым менің. Бәрекелді. Жарайсыңдар, қыздар. Қыздар, тапсырма орындауға дайынсыңдар ма? Иә! Yeah. Ендеше экранға назар аударыңдар. Айбарыс бізге қандай тапсырма дайындады екен, Елнұр? Бұл жолы тағы да қызықты тапсырма дайындап келген шығар. Иә, yeah, онда бәріміз бірге тамашалайық. Тізбекті жалғастыр. Тізбекті жалғастыр дейді, келе қойш. Кәне, бір жауабын баса апара қой, кәне. Жарайсың. Жарайсың. Тізбекті жалғастыр. Келесі кезек сенде. Жарайсың. Келе қой. Біздің қыздарымыз... Тізбекті жалғастыр. Елдір, байқадың ба? Біздің қыздарымыз өте белсенді. Иә, дәл солай. Біздің тапсырмаларымызда қызық сияқты, солай ма? Иә, ағай. Келе ғой. Тізбекті жалғастыр. Келе ғой. Кәнекей. Тұрсыз ол бола ма? Мұқият қарашы. Аха. Жарайсың, досым. Кәне, және соңғы сұрақ. Тізбекті жалғастыр. Жарайсың да, достар. Айбарыстың тапсырмасын толықтай орындадық. Жарайсыңдар, қыздар. Келесі кезекте ақ ниет тобы. Ортаға шақырайық. Кім тапқыр? Ортада ақ ниет тобы. Қалайсыңдар, балалар? Жақсы. Көңіл күйлерің қалай? Тамаша. Балалар, сендер балабақшаға барасыңдар ма? Иә. Yeah. Балабақшада не істейсіңдер, айтыңдаршы? Мен балабақшада біз ойнаймыз. Балабақшадан бөлек тағы да қандай қосымша үйірмелерге барасыңдар? Мысалы, робототехника, домбыра үйірмелеріне барасыңдар ма? Теннис шеше бар. Қалай? Теннис. Тенниске барасың ба сен? Иә. Yeah. Мен киіз үйге барып көрдім. Киіз үйге барып көрдің бе? Киіз үйдің іші кең бе? Иә. Yeah. Ішінде не бар? Мен де барып көрдім. Бауырсақ. Балалар, сендер өнер дайындап келдіңдер ме? Иә. Yeah. Yeah. Қандай өнерлерің бар? Мен ән айтамын. Ал, айта ғой, қандай ән айтасың? Аяулы анасым, ақсып бекем маған, бұл мінезі қой, сеннен алты қадам. Ана балнетнені ән айтым мақтанам, аяулы анасым. Бәрекелді, жарайсың. Ал, кім тақпақ айтады? Мен. Ал, айта ғой. Ана тілін арын бол, қадыр мұжа әлей. Ана тілін бөліп қой, еркіндігін, чендігін. Ана тілін бөліп қой, мақтан үшін ерігін. Ана тілін арын бол, аятын болып тұр бетте. Өшке тілін бәлін біл, өш тіліне құрметте. Бәрекелді. Ал, сен қандай тақпақ айтасың бізге? Күн суықта Қазақстан саған ғана үн қосқан жүрегімнің дүрсілі төгіледі жолдастан. Бәрекелді. Елнұр, біздің қатысушыларымыз өте ақылды екен, иә? Иә, дұрыс айтасыз. Елнұр, білесің бе, Тамерлан бізге өзінің қолынан жасап әкелген
робототехникада құрастырған түймесін көрсеткісі келеді. Мәссаған. Бірге тамашалаймыз ба? Yeah. Yeah. Кәнеке Тамырлан өзінің планшетің арқылы осы кемені қозғайды. Достар, сендер де назар аударсындар болады. Қараңдаршы, қандай керемет! Тамырлан, сен бұны өзің құрастырдың ба? Иә. Yeah. Тамырлан, саған осы робот құрастырған ұнайды ма? Иә. Yeah. Өскенде кім болғың келеді? Құрылысшы. Құрылысшы. Керемет құрастырған екен. Достар, көрдіңдер ме? Біздің Тамырлан білімді, өнерлі, өте алғыр бала екен. Жарайсың, Тамырлан. Сонымен достар, тапсырма орындауға дайынсыңдар ма? Иә. Yeah. Ендеше экранға назар аударыңдар. Бүгін Айбарыс бізге өте қызықты тапсырма дайындаған екен. Жақсы. Кәнеке. Сізбекті жалғастыр. Кәнеке, жылдам-жылдам келіп тапсырманы орындайық, келе ғой. Сары, жасыл, сары. Содан сон. Қандай түс болады кезекте? Жарайсың. Сізбекті жалғастыр. Отыра ғой. Келесі тапсырма. Келесі тапсырма орындай ғой, келе ғой. Арыстан, жолбарыс, арыстан және жолбарыс. Дұрыс. Дұрыс. Келесің, Тамырлан. Піл, зебра. Піл. Зебра, піл. Сосын? Зебра болады. Дұрыс. Жарайсың. Сізбекті жалғастыр. Келе ғой. Келе ғой. Шие, қарбыз, шие және қандай болады соңы? Шие. Мұқият қарайық, иә? Шие болы мұқияттар, шие, қарбыз, шие. Содан соң қандай болады? Кезектес. Қарбыз. Кәне, қарбыз деді, е? Дұрыс. Бәрекелді. Жарайсың. Келесі, келе ғой, кәне. Сізбекті жалғастыр. Қызыл алма, жасыл алма. Қызыл алма және? Жасыл. Жасыл алма, дұрыс айтасың. Жарайсыңдар, достар. Сонымен, бұл кезеңде екі топ тапсырмаларды дұрыс орындады. Демек, әр топ бір-бір ұпайға ие болды. Жарайсыңдар, достар! Күлжүйрік! Елнұр, сен білесің бе? Төртінші кезең біздің көрермендер үшін ең қызықты кезең. Я, білемін. Себебі мұнда біз түрлі қызықты ойын ойнаймыз. Бүгінгі ойынның шартымен таныстырайын ба? Иә. Yeah. Қара, жерде бірден бастап төртке дейінгі сандар жазылған. Және екеуміздің қолымызда әр түрлі нүктелері бар, дөңгелек қағаздар бар. Балалар осы нүктелерді сандарға сәйкес орналастыру керек. Қай топ бірінші аяқтайды, сол топ жеңіске жетеді. Балалар, ойын шарт түсінді ме? Иә. Yeah. Ойынға дайынсыңдар ма? Иә. Yeah. Ендеше сендерге сәттілік тілеймін. Бір, екі, үш, бастаймыз. Кәнеки, кезек пен кезек. Кәне жылдамдат. Қазір орнына тұрсын. Жақсы, кәне жылдам-жылдам қоя ғой. Жақсы. Бәрекелді. Кәне жылдамдат, жылдам-жылдам. Елнұр, сенің тобың белсенді ойнап жатыр ма? Иә, әрине. Өте жақсы, келе ғой. Кәне. Біздің топ аяқтады. Кәне жылдам-жылдам. Біздің. Достар, төртінші кезең өз мәресіне жетті. Бұл тартысты кезеңде Ақниет тобы жеңіске жетті. Және бір ұпайға ие болды. Құттықтаймыз! Достар, марапаттау сәтіне де келдік. Бұл ойында 4-2 есебімен Оралдан келген Ақниет тобы жеңіске жетті. Құттықтаймыз! Барлық қатысушыға Айбарыс Kids дамытушы мобильді ойынына бір ай тегін қолдану мүмкіндігі берілді. Алғыс хат! Айбарыс зияткерлік ойындарына қатысып, алғырлық танытқаны үшін болашақ тобы марапатталады. Диплом. Айбарыс зияткерлік ойындарына қатысып, жеңіске жеткені үшін Ақниет тобы марапатталады. Жарайсыңдар, достар. Балаларға бақытты балалық шақ, жарқын болашақ тілейміз.
Енді әдеттегідей жеңімпаз топ мүшелеріне Айбар Шолдызын табыстай. Елнұр, сен маған көмектесе ғой. Ал бұл сенікі. Жарайсыңдар. Жеңісің құтты болсын. Достар, біздің дайындаған тапсырмаларымыз сендерге ұнады деген ойдамын. Білімен бекті бағындырайық. Келесі кездескенше, сау болыңдар!